Ай, Макс звондады ма? Қай Макс? Макс 70-ті да, анау дәу шал, қара шал. Ей, контактіме жазып қойған. Макс 50, Макс 70. Шатастырма, айдалай. Бұл Макс 70, Макс 50, екі бөлек орын, айдалай. Шатастырма сен олай. Ай, Анжела, Ау. подписчигің қанша болды, ей? 1 100 000 болып тұр ғой қазір. А, ана Аделина бар ғой, кемпір. 2 миллионға жетіп алыпты ғой. Қойшы. Қазір қарапайым адам жоқ бұлар. Блогер ма, блогерші ма? Кезінде деймін да, ботекс дей ма, зотекс дей ма, істете беріптік, инені бетке тыға беріптік, мынаның бәрін тарттыра бермей, ақшаны жинау керек еді деймін да. Керек емес болып қалады екен ғой. Ай, мынау гарш жетіп кетті ма деймін. Адаля ма мынау? Адаля, Адаля апа. Қалада қоспадың ба? Қоспадым, Тамақ қоспадым. ауырады әйтпесе. Жөтеліп жатыр ғой мынау, неменеге? Енді оны үй шекпейсіздер ғой, үрлеп үрлеп шегесіздер. Е, үйретесің бізге. Жөтеліп деп немене бәле ол? 42 жыл болды тілін шекпей жатқанымызға, айналайын. Немене бәле ол, тіпті болып алды. Үйреткен бізге. Toca todo pa' ver, lo más que sé como lo veo. Body on check, check, check.